Хабарымызды жалғастырамыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев 1 шілдеде салық туралы заңға қол қойды. Заң 2025 жылғы 1 қаңтарда күшіне енеді. Дегенмен кейбір жеке норманың енгізілуіне арнайы мерзімдер бекітілген. Салық кодексіне сонымен қандай өзгерістер енгізіледі? Тілшіміз айтсын. 2025 жылдың 1 қаңтарынан қолданысқа енгізілетін Қазақстан Республикасының салық кодексінің жобасында салық салу рәсімдерін жеңілдетуге, әкімшілік жүктемені азайтуға және шағын орта бизнесті дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасауға бағытталған негізгі өзгерістерге баса назар аударылады. Жеке табыс салығын есептеу кезінде стандартты салық шегерімін 30 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін ұлғайту көзделген. Әлеуметтік салықтың жаңа тіркелген ставкасы 6% мөлшерлемесінде қалады. Негізінен атап өтетіні, бақылау сипатындағы шараларын хабарлама сипатында рәсімдерге баса назар аударылады. Декларацияны тапсырмау үшін қазіргі таңда әкімшілік жауапкершілік көзделсе, онда декларацияны тапсырмау нөлді көрсеткішпен тапсырылды деп есептеледі, және ары қарай оны қосымша декларацияға тапсыру арқылы өздерінің табыстарын көрсете отырып салықтарды төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Және де әрекетсіздік белгілері болған жағдайда бір жыл ішінде, яғни әрекетсіз белгілері болса, онда хабарлама жіберу арқылы бұл бизнес өкілдерін әрі қарай яғни таратылуға немесе қызметтерін тоқтату бойынша шешімдер қабылдау. Бұдан бөлек өзін өзі жұмыспен қамтығандар үшін бірыңғай және ең төменгі төлеммен 4% жеңілдікті режим ұсынылады. Оған міндетті зейнетақы жинағы, әлеуметтік аударымдар және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарналары ғана кіреді. Бұрынғыдай жеке кәсіпкер ретінде тіркелу міндетті емес. Сондай-ақ жеңіл көліктерге салықты есептеу көлік құралын пайдалану мерзіміне байланысты болады. Яғни 10-20 жыл аралығында 0,7%, ал 20 жылдан астам көлікті пайдалансаңыз 0,5% салық төлейтін боласыз. Осы сияқты жаңа заңда көп өзгерістер мен толықтырулар енгізілетін болады. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.